Спорт жаңалықтары. Қазақстанның бірінші ракеткасы Александр Бублик Германияның Хал қаласында өтіп жатқан турнирдің келесі кезеңіне шықты. Отандық теннисші турнирдің 1-16 финалында Хорватия өкілі әлемнің 14 ракеткасы Борна Чорешпен шеберлік байқасты. Бір сағаттан асам уақытқа созылған ойында Александр Бублик 6-3, 6-1 есебімен қарсыласын басым түсті. Осылайша Қазақстанның бірінші ракеткасы сенсация жасап жарыстың келесі кезеңіне жолдамалды. Еске сала кетейік, бұған дейін Елена Рыбакина Берлин турнирін жеңіспен бастаған еді.